Жырласаң да әнін жетпес бұл өмірде, тенесең де гауқар таспен аймен күнге, болмысы әйел, ана деген ұлық сөздің, әй бұл өмірде тенесі жетпес деп, маңырлатып келген мамыр айынан бастап, ақ жаулығы желбіреген, қыз келіншектерге арналған ақ баян бағдарламамызды бастағалы отырмыз. Бұл бағдарламамыздың ерекшелігі еркін форматта өтетін, біздің өңірімізге белгісіз, бірақ қоғамда өзінің адами миссиясын орындап жүрген асыл жандарға арналады. Бүгінгі алғашқы қонағымыз осы өзіміздің Жетісай қаласына ғана белгілі емес, Мақтарал өңіріне белгілі ана, өзін бұл өмірде шегелеп орын тауып қоймай, сол ісін әрғарай жалғастырып, соның түгіне жетпейінше қоймайтын қыз келіншектердің бірі ару қызымыз Саржанова Гүлмира Тұрсынқан қызы. Ал қонағымызды қарсы алайық. Қайырлы күн, Гүлмира ханым. Сәлеметсіз бе, төрлетіңіз. Сол бір кеште аялады тәтті арман, жан сырымды жай алмады мақ баян. Көк теңіздей бұрғанған толқыған, сөндірмеші сол сезімді ақ баян, ақ баян. Ал қош келіпсіз, Гүлмира ханым. Саламатсыз ба? Гүлмира ханым, енді сізге біріншіден рахмет. Мынау біз сияқты қыз келіншектерге осындай бір шәугім шайдың үстінде сырласуға, сұхбат жасасуға, осындай жағдай туғызып отырғаныңызға. Енді осы жерде бір сауал қойғым келіп тұр. Телевидение деген бір өзіңіздің бір арманыңыз ба, немесе бір атадан қалған бір мұрама, немесе бізге бір белгісіз бір жағдайлардан бір туындаған туынды мекен? Енді телевидение деген салада біз өзіміз бала кезімізден сол саламен өстік десек болады. Себебі біз бала кезімізден әкеміз Тұрсынқан Құдайқұлова осы іспен айналысатын, республикаға танымал журналист еді. Енді күнделікті оның жұмысын көре отыра, сол жұмыспен бізді тығыз байланыста өстік десем болады. Сонымен қатар, енді отбасылық жағдайларға байланысты, қазіргі осы жұмысты алып кетуге тура келді. Енді мен бірақ өкінбеймін, себебі ұнайды өзіме, өте қатты ұнайды, жұмысымды жақсы көрем, өзімнің ұжымым өте керемет. Адам еңбек етемін десе, ол барлық мақсатына жетеді. Әрине, әрине. Осы ұстаныммен біз жұмыс жасап келе жатырмыз. Әрине, рахмет. Ал енді Гүлмира ханым, бұл бүгін бір еркін форматта деген соң бір жұмыс жайлық тоқтағым кеп тұрған жоқ. Осы бір бәріміз адам, біз шаршайтын кезіміз болады. Осы сіздің бір шаршайтын кезіңіз бола ма? Эх деп үйге келіп бір кестелі көрпенің үстіне жатып, анаңыздың шайын ішетін, шайын ішіп жатып, былай кітап, жаңа журнал оқитын кездер бола ма? Сондай уақыттар бола ма? Әрине, болады ол кездер. Мүмкін оны басқа бір жағдайда өткізетін шығарсыз. Енді түрлі жағдайда өтеді. Қатты шаршағанда көбінесе сол анамен, ұлыммен өткіземіз үйде. Өзіміз жаңағы ет асып, отбасылық жағдайда, ортада, қазақтың тағамы бойынша кейде құрбыларымен өткіземін. Ондай кезде енді телефонның барлығын өшіруге тырысамыз, бірақ жұмыстың өзі талап етеді телефонды өшірмеуге, сол үшін кейде көбінесе көтермейтін жағдайлар болып қалады енді. Сол себептен сондай кезде тынығамыз, себебі жұмыс бізде 24 сағат жүріп жатады. Күнде түсірілімдер бар, кешкі уақытта эфир дейміз, одан кешкі уақытта сағат 9 бен 12 арасында отырып құжаттарды жазамыз. Сондай қарбалас уақытпен, істермен айналысып жатамыз. Гүлмира ханым, мына дүниеде нені қалайсыз? Қолдан келсе не жасар едіңіз? Мен өзім, ойым, өзім жаңағы ұстанымым десем болады. Енді алдағы уақытта жоспарларының ішінде де бар. Біздің жұмыстың барысында көптеген ауыр жағдайда отбасы жағдайы төмен отбасылар бар. Ауру, сырқат,
перзенттері бар, немесе жаңағы перзенттен бас тартатындар бар. Күнделікті түрлі жағдай көріп жатамыз. Бұл енді өмірдің тағдыры ол кісілердің, бірақ сондай нәрселер болмаса екен деймін. Себебі Алла әркімге өзінің тағдырын пешенесіне береді. Сол пешенеде жазылған тағдырмен өмір сүреді. Дегенмен адамның әрекетіне байланысты ол тағдырды жақсы жаққа да өзгертуге болады. Бәрі өз қолында жүріп жатады. Әркім өзінің өмірі өзінің қолында. Сол себептен біздің елде, біздің халқымызда әрқашанда бейбітшілік болса деймін. Бізде қазір елбасымыз барлық жағдайды жасаған. Кім еңбек етсе, кім әрекет етсе дегеніне мақсатына жетеді, тұрмысын жақсартады дегендей. Сол себептен мен жастарды көп еңбектенсе деймін. Ал енді бұл бағдарламада мен былай айтқанда өзіме бір сөз емес, былай өзім ойлағым, енді мына жұмыс жасайтындар жұмыс жайлы ештеме айтылмайды деп. Бірақ мен бұны сұрамасам, маған бұл өте бір қызық болып тұр. Мен сұрамын, басқа елге де қызық деп ойлаймын. Мен жақында ғана осы жайлы білдім, сізге Жетісай ауданының құрметті азаматы. Жаңағы жұмыс жасайтын уақытта осындай бір керемет жаста алғаныңыз бұл екінің қолына келе бермейтін жайт, дұрыс па? Екі қолына, бірақ әрине білем, ол еңбектің жемісі. Ол мынау халықтың деген сізге ықыласы. Бірақ осы атақты алғаннан кейін сізде бір өміріңізде өзгерістер болды ма? Немесе ары қарай қандай бір жұмыстар жасаймын деп ойлайсыз? Ары қарай да білем еңбек жасау керек, бірақ ары қарай сол қалай осы салады, бірақ қай жағынан кетер екен? Не жазсаңыз екен? Енді мынау атақты алғаннан кейін ары қарай сізге не түрткі болды? Бұл атақ сізге бір түрткі болды ма? Немесе бұның ешқандай сізге қатысы жоқ па? Әрине, түрткі болғанда бұл үлкен түрткі болды. Бұл атақ жайлы біз осы жаңа жылға бірер күн қалғанда естідік. Енді өзім шынында да бір таңғаларлық жағдай болды мен үшін. Аяз атаның сізге сыйлығы болды айтқанда. Енді бұл Құдайдың сыйы ғой, Алланың берген сыйы. Себебі өзім әкем Мақтарал ауданының құрметті азаматы болған. Әрине, құрметті азамат енді әркімге беріле бермейді. Бірақ мынау аудан басшылары еңбегімізді елеп, себебі ұжыммен бірге жұмыла жүгіріп түсіріп күн түн жұмыстамыз, қай уақытта звондаса да жұмыстамыз деп айтып отырамыз. Мүмкін соны елеген шығар, мүмкін сол себептен берген шығар деп ойлаймын мен. Бұл халықтың да ықыласы. Иә, әрине, халықтың ықыласы. Біз енді осындай атақ беріліп жатыр сізге, осындай жаңағы атаққа ілініп жатсыз дегенде мен шынында таң қалдым. Жан жағыма қарап тапырақтап кімге қалай деп. Себебі үлкен кісілер бар, қанша жылдан бері еңбек етіп келе жатып аламай жатқандар бар. Сонда мен айттым, маған бұл атақтың жаңағы береміз дегендеріңізге, ниеттеріңізге рахмет. Бұл атақты бермесеңіздер де ризамын. Бірақ менен үлкен кісілер бар, қаншама жыл еңбек етіп келе жатқан кісілер бар. Соларға берсеңіздер, мен одан да қатты сіздерге риза болатын десем, сізім жоқ дейді. Біз сен енді жас болсаң да осы нәрсені істеп жатсын, сол себептен біз саған беруді жөн көрдік деді. Енді артқа қарай шегінуге жол жоқ, сол себептен жаңағы келісуге тура келді. Оның үстіне бұл атақты беріліп жатқан жаңағы естіген кезде бір аптада ұйқы жоқ болды. Себебі бұл өте ауыр, өте ауыр жүк екен, өте жауапкершілігі көп екен. Соған лайықты болып жүру керек, соған лайықты болып жұмысы атқару керек, соған лайықты болып өмір сүру керек екен, да, жалпы. Соны түсіндім. Енді әуелі Алла, одан кейін анам осы жұмысымды мұра етіп тастап кеткен әкемнің ісі. Осы нәрселерді біз жасап жатырмыз. Енді бәрі дұрыс болады деп ойлаймын. Әрине, әрине дұрыс болады. Гүлмира ханым, қазіргі заманда ең құнды нәрсе ол уақыт. Өзіңіз білесіз, осы құндылықпен қалай сізде осы уақыт? Білем, анаңыз бар,
бала шаға, тума, туыс дейді, солармен бұлай кездесіп, әрине кездесіп тұрасыз, бірақ соған бір уақыт, жетемі уақыт қаламас ол кісілермен бір жүйе келесуге бір уақыт деген. Енді жұмыс-жұмыс еверсекті жұмыс бітпейтін жұмыс. Адамның өзіне байланысты уақытын қалай реттеймін, қалай жаңа, қай жаққа, қай уақытта барам дегенде. Барлық нәрсе адам өзіне байланысты. Мысалы, таңертең тұрғаннан кейін мен бүгін мына жұмыстарымды жоспарлап қойғам, осыны істеуім керек деп, барынша соны істеуге тырысамын. Арасында әрине болады, біреуіне үлгермейсің, біреу ертесіне қалып кететін жұмыстар болады. Байланысты енді, мысалы, маған да байланысты болады, немесе ұжымға байланысты болады, түрлі жағдай болады. Бірақ дегенмен біз үйдегі отбасымыздағы адамдарды ұмытпауға барсақ та бір сағат болса да солардың қастарында отырып, әңгімелесіп, жаңа жағдайын сұрап, қалай күнін өтті, не істедің, қандай көмек қажет болатыр деп, оны күнделікті алып отыруға тырысамыз. Ал Гүлмир ханымына жас болсаңыз да, көргеніңіз мол, тоқығаныңыз көп мынау өмірден. Енді мынау жастарға не дер едіңіз? Қазір осы мынау өзіңіздің ойыңыздан, тоқығаныңыздан, білгеніңізден не деп осы қазіргі біздің жастарға не айтар едіңіз? Қандай ойыңыз бар? Не деп бағдарлама берер едіңіз өзіңіз? Мен енді жаңағы көп біліп қойдым, көп тоқып қойдым деп айта алмаймын өзімді, себебі өмірде адам соңғы деміне дейін ол үйренуге, жаңағы білуге көп талпыну керек. Сол себептен жаңа көп ізденеміз, жан жақты қараймыз. Біз енді өзіміздің жұмыс бағытымызға байланысты басқа телеарналардан тәжірибе алмасуға тырысамыз, көптеген семинарларға қатысуға тырысамыз. Біріне үлгермей жатамыз, енді оны интернет арқылы алып жатамыз, себебі қазір сондай мүмкіншіліктердің барлығы бар. Жастарға айтарым, өмірде мақсат қойғаннан кейін сол мақсатқа жетудің барлық әрекетін жасау керек. Әрине, қиын жолмен жететіндер болады, мақсаттарын оңай жолмен жететіндер болады, бірақ сол мақсаттан тайынбау керек. Себебі, егер адам өзіне жақын бір кәсіпті жанына жақын тұтса, ол әрекет етсе, ол оған жетеді әбден. Және оған көптеген еңбек қажет. Көп еңбекпенен, еңбектеніп, көп білімді ізденіп, соның нәтижесінде ол бір нәтиже көре алады. Ал Гүлмир ханым, келгеніңізге көп-көп рахмет. Өзіміздің жаңа бағдарламамызды тамамдай отырып, сізге тек зор денсаулық тілейміз, қанатыңыз талмасын дейміз, креативті ойларыңыз өте көп болсын дейміз, шығармашылық белестерге жете беріңіз дейміз, бізді тамашалаңыздар, бізбен болыңыздар, жан дауыңызды біздің ақ баянынан табыңыздар.